Сайлау күні Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында көшеге шыққан 500-ден астам адамды полиция ұстаған. Қасым Жомарт Тоқаев көшедегі демонстранттар сырттағылардың айтуымен жүрді дейді. Ішкі істер министрлігі таратқан мәлімет бойынша полиция тарапынан тұрғындардан ешкім зардап шекпеген. Керісінше, үш бірдей полиция қызметкері дене жарақатын алыпты. Қарсылық акциясы Алматыда бүгінде жалғасты. Алматы полициясы бүгінде қауіпсіздікке ерекше мән беріп, қатты дайындалыпты. Қала орталығында қаз-қатар тізілген полиция көліктері мен арнайы жасақ толы автобустар, тіпті мобильді байланысқа да шектеу қойылған. Бүгінде бірнеше белсенді ұсталып, полиция бөлімдеріне әкетілді. Ал төпеле жауған нөсер жауын наразыларға да полиция жұмысына да кедергі болды. Сайлау жеңімпазы кеше өткен наразылық шерулерін сыртқы күштер ұйымдастырды. Олармен диалог орнату үшін қоғамдық сенім комитетін құрамын деп мәлімдеді. Ал сайлауға дейін Тоқаев менің басты қарсыласым деген Әміржан Қосановтың да көшеге шыққандар туралы ойы президент пікірімен сәйкес. Олар жайында Қосанов арнайы мәлімдеме жасады. Бұл үлкен резонанс туғызды, және бұл рұқсат етілмеген және сайлау күні өтіп жатқан акция болғандықтан бұл оқиғаға қатысты құзырлы органдар өз позициясын айқын көрсетті. Әміржан Қосан наразылыққа шыққандарды қолдамайтыны ашық білдірді. Жұртты бірлікпен келісу жасауға шақырды. Ал қоғамдық тәртіпті қадағалау үшін 19 мың полицей, 10 мың ұлттық ұлан сарбазы мен 6 мың төтенше жағдай қызметкері атсалысқан. Белсенді қатысушылардың әрекеттеріне жақын уақытта заңды баға беріледі. Полицейлердің әрекеттері туралы айтатын болсақ, барлық іс-шаралар заңға сәйкес жүргізілді. Құқық бұзушыларды ұстау кезінде арнайы құралдар қолданылған жоқ. Ал күш қолдануды тоқтатыңдар деген Еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымы өкілдері жиналғандарды ұстау олардың конституциялық еркіндігін бұзады деп мәлімдеді. Ал бүгін наразылыққа шыққандар саны мен ұсталғандар жөнінде полиция ақпарат таратпады. Жарас Ниязбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.